Үйіңізге яқшылық Россия үкімет каналындан оғай бөліктің ертектегі беру көрсетуімізді білсеңіз пайдалы деген рубрикадан баслаймыз. Татлы затларды артық еу, ден саулыққа қауықлы екен көтіресті біледілер. Ама қара түсілі шоколадта деннің клеткаларын қоршалайтаған өсімліклер бар. Қараймыз, әмтіңлаймыз. Қара шоколадлар адемнің қан тамырының йорықлы ісілеуіне, қан басымының өлшемінің төменлеуіне себеп етеділер. Юрек, қан айланысы керексінші йорықлы ісілесін деп, күніне 5-10 грамм шоколад емеге болады. Артық керек тұл. Сүтті ие шетаған, татлы затларды көлем етаған адемлер өзлерінің яшау елларын кемітеділер. Йоқтағы заманда дүниядан таю қауфлығы дайымда майлы асларден татлы затларды емеге сүйетаған адемлерге енеді. Ялдаңыз. Россиядың әлімлері 7 елдің бойында балалардың ялдайтағанларына көз салып тұрғанлар. Сол балалардың өпкелерінің өлшемлері үйкенлеген. Асма маразларына ұшырамағы болаяқ тәуекіл төмінлеген. Асма маразыман қиланатыған яс адемлер ялдаудың тамамында тыныс алу йолларын шыныптырғанлар. Ноғай районының Нариман ауылынан Ноғай Яс Ренат Йолманбетов егітлік орденімен сауғаланған. Әскер операцияда ол қаты соғысларда яраланған баленші әскершілерді құтқарған. Ренат Йолманбетов Ноғай районының Нариман ауылынан. Әлі мобилизациядан алдын ол өз ырқыман СВО-да қатынаспа аязылынған. Юқлары қиланмасын деп, бұл хабарман Ренат тек өз янқосағыман бөліскен. Ренаттың айтуынша, ол басқа йорық көрмеген. Өз заманда Ренат деңіз пехотада қызмет қылған. Өз елін қоршалауға ант еткен. Не үшін кетін, неге десе, менің артынан Россия бізге қарап тұрды. Біз бармасақ қашы, кім барайық? Үш айдың ішінде Ренат екі кере яралы болған. Бір ел топ юықта атылынып контузия болған, бір құлағы естпей қалған. Екінші кере ядра көкірекке тиген, ама бронежилет арқалы ер кісідің яны сауғалған. Тек бірнеше қабырғалары сынған. Үш ай ярым мен дауда болдым, екі керен яралыды болдым, бір керен құлағымның янында снаряд атылды. Вот. Екінші олы бұран жөлетіме пулялар тип-тип қалды, ну, ішіме яра болмады онан. Вот. Пулялар қалып қалды темірден, бердің екі пуля. Ну, ребролардың сындырды ішінден. Бір үшінші ребро майысқан ішіне кіріп. Әлігі бір құлағым осал істеді мен. Негдесі ямда снаряд атылған, а ямда кеде болған, ол жы полностью соқырды болды, сағырды болды. Менде тогы бір құлағым естіпейдер. Әлігі заманда Ренат Йолманбетов реабилитацияды өтеді, әйел тогы рендетін шаяды. Ноғайда айту бар, бала бәрінеді ортат дейді. Міне, ұзапта, бүгін мен өзім кедем, мен Ринатпан, мамасыман, атасына жүйтіп аман есен келіп тұрғанына сүйініп тұрмыз. Еліме яу шапқанда, яу алдында мен тұрармын деп, не Ринат кетіп, өзінің жігітлігін сол жерге барып көрсетіп. Айқайда қауға бәріне де, ата-аналарына, ер жігітлерге, қайдай болса да бір инсанға үлкен ауыр сынау. Оқауғада не де болады? Ама ер борышын толтырмаға керекпіз, елімізді қоршаламаға керекпіз. Менің балам жүрегінің шақыруымын, біреуге де бір затты айтпай, артынан да қарамай, қауғаның еңде қайнаған жерінде болып келді. Аллама разы, Құдайым оны қоршалап, сақлап, үйге аман десен әкелгеніне. Бір анада атады еламас екен, тез бітіп шу қауға, бәрі де тыныш яшауды, иге яшауды яшаса екенлер.
Біз әрдейімде балаларымызды өстірген заманда, школада ішлегенде де мен, мені менің ученегімді бар бүйірді, менің еңдейігі оқушым, оқыту оқушым. Әрдейімді айта танедік, Родина деген сөзді. Естесіне біз сонымен яшадық. За Родину, добро и справедливость. Біздің девизіміз сол еді. Үйде де мен балаларыма со сөздерді айтып тұратаным. Құлықта әру ішлемеге керек. Әрдейім өзін егетіп көрсетпеге керек. Яман затқа әдем әулікпеге ярамайды деп. Алла шүкір, балам өзін, өз халқының төмен салмады. Өзін оғайын әру өтіп көрсетті. О да үйкен дереже. Біз оны келген заманда ұнанмайда қалдым. Мен, мама, мен барып келдім ше дейді. Енді өз айтады. День Победы деген песнедің ерін дейді. Қалай үйкен, мәнесі қалай үйкен дейді. Алдын оны бір тәжірісіне етіп, воспринимат етіп танек дейді. Әлі әрбір сөзі дейді, сонда үйкен мәне дейді. Әрбір сөзінің дейді, жүрегімден соны өткірдім ше сонда дейді. Көп болмай Нариман ем Құмлы ауылының мектеплері Ренатты егітліктің дерісіне сыйлық қонақ етіп шақырдылар. Йолғыста ол оқушыларға өз мектеп еллары, бала шағы, не үшін яқшы оқыма керек ақында хабарлады. Балалар болса, әскершіге қызықсындыр атаған сорауларын берділер. Не үшін ол әскер кеспісін сайлады, әскершілер қайдай пасылкаларға сүйіне тағандылар ақында сорадылар. Дерістің барысында оқушылар патриотлық ятауларын ем ерларын естірділер. Әделхалк ауылдың кішкей яшаушысы, қазауылардың ұлы Мұстафа Казаков Ноғайдың батыр дестанларын яттан біледі. Балаға Ноғай тіліміздің шеверлігін, дериядай кеңілігін атай Валерий, ем атасы Едіге үйретеділер. Бұрында ата-бабаларымыз батыр ерларын ауыз-ауыздан алып ерлап таң атқарғанлар. Біздің Мұстафа болса Едіге дестанын 15 дақиқадан артық заман оқиды, ем Ноғайдың қайсы байрамының да көркі болады. Тоқтамыс қара байтау сүй бау күлі ерауларын елірді, түклі шатыр қодырды, өре қатылар елірді, икон түбе басында, икон тұра атасында. Қамшысы еймауқтын, еймауы барауқтын, яғы тұғыр пейіп, хан ем сонда тұлғайды. Маңын болар батыры, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Юздың Ноғай батыры, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Хырымның Ноғай батыры, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Асылын адам білмеген, елге сеніп көрмеген, Найманың қасай батыры, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Қыпшақтың құба батыры, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Қаңлыдың қарабайсы, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Қоңыраттың ұзын айдары, құбығын асын білесі ме дебеді, құбығын асын мен білмейін хан ем. Ұлы сөзін мен өзім тақсыр оман дей тұрды. Кереге сол кер янбай, келесін ауқтық би янбай, келімлі ерте ұлтысын, елқы ішінде белгілі кебемнің сұтысын, тонаушы менің артынсын, ендігі бүгінге келеге сол кер янбай, келес ауқтық артынсын, құбығын асын білесі ме дебеді, қолын өлген түйеді, бозбай берпандайын бай тоғайды, бедесі өлген түйеді,
тоғайды. Ай, тоқтамыз, ай, балам, мен көргенім айтайым. Сөз қазынасы ескі сөз. Еріс ұрысқа бақыл. Ялғыз сөйліп сөз болмас. Ялғыз қазық қос болмас. Ясырынып ішкен ас болмас. Яман үшін айтаман деп сырын айтады. Алдыда халқ айту ақиқат, емноғай сөзлігі деген рубрикалар. Атты қамыш өлтірер, ерді намысы өлтірер. Лошадь подстегивает плетка, мужчину – совесть. Атты қамышыман соқпа, еммен соқ. Погоняй лошадь не плетью, а кормом. Ат мінмеген ат мінсе, шава-шава өлтірер. Тон кимеген тон кисе, қаға-қаға тоздырар. Если на коня сядет тот, кто никогда не садился, то загонит его. Если шубу наденет тот, кто никогда не одевал, то частым вытряхиванием изорвет ее. Атадан корген оқ юнар, анадан корген тон пшер. Сын, по примеру отца, точит стрелу, дочь, по примеру матери, краит шубу. Айтылған сөз, атылған оқ, артына қайтпайды. Сказанное слово, что выпущенная стрела назад не возвращается. Ат, конь, лошадь, мерин. Юйрыгат, скакун. Кнан, жеребенок. Тора ат, гнедой конь. Тен, дон. Эдель, Волга. Зу, Днепр. Манан, Дунай. Тарку, Днестр. Кобан, Кубань. Тюрс, страус. Тузбапи, дикая утка. Тондырма, мороженое. Тоңмай, говяжий жир. Қарашай Шеркеш Республикадың Ноғай Үкімет театрының актерлары Старожевая станицасында орналасқан әскер кесегінде әскершілердің балаларына сауаптылық кепті спектакль көрсетілер. Толық хабар алдағы беруде. А ты худенький, тебе лучше питаться надо, чем мне. Так что ешь сам, а я же толстый, я бойцовщик. Ну, где сыр? Где сыр? Где сыр? Ты его меня спрашиваешь? Ты его съел! Нет, ты его съел! Ты его съел! Сам сделай на тебя сражение! Ассизатина! Ты! Торт испортил! Ты его съел! Я вообще адрес! Юрегі үмсақ, мысық, Леопольд, ем екі қытымыр бақылшы шышқанлар ақында ертегі
көплеген балаларға яқшы таныс. Постановка Аркадий Хайттың белгілі сценарийіне негізленіп салынған. Спектакльдің режиссері Өзбекистан үкіметтің сыйлы мәдениет құлықшысы Вячеслав Маркович Бродянский. Өз туған күнін белгілеме сүйген Леопольдқа түрлі ораулар етіп, ямандықлар сағынған екі нәлет шышқан Азверин Дарман үзлеп өзлері түрлі алабалыққа масқара түсудер. Спектакльге келген балалар болса, дүнияларын ұмытып, икон қызы Уман постановкады басынан соңына дейін мысығы үшін янлары ауырып қарадылар. Ноғай үкімет театрдың актерлары қайсы қараушыдың алдында да ясы икондер, яда балалар болсын, бары сұлыпларын ем ұсталықларын салып ойнайдылар. Айтпаға Старожевая станицасында орналасқан аскер кесігіндегі мектепте 400 бала білім алады. Республикадың орталығынан алыс орналасқан яшарлық юрттың балалары мұндай маданият амаламаларды дайымды күтіп сақлап тұрадылар. Яқшылыққа, татымлыққа, тіл бірлікке қаратылған ертегі бізім оқушыларға бек ярады. Актерлардың ойыны балалармен айқасып білуі бек ұсташа еді дейді орта мектептің тәрбиелау бойынша етекшінің орынбасары Людмила Суворова. Выражаем огромную искреннюю благодарность артистам за этот спектакль. Ноғай үкімет театрына икон мүсіреуімді, разылығымды білдіремен. Бізім мектепте әскершілердің балалары білім аладылар. Сау болсынлар, сабилердің кейфін көтерділер. Конечно, такие мероприятия проводятся редко в связи с ограничениями, поэтому это, наверное, первые после ограничений у нас такие мероприятия. Постановка была о коте Леопольде, и она учит. Бо эртегі бізді татымлыққа үйретеді. Мне очень понравился спектакль «Кот Леопольд». Спектакль бек күлкілі еді. Мысықпан шышқанлар бек ярады. Балалар, келіңіз, татым яшаяқ деп эртегіде көп кері айтылған шышқанларды ойнаған радионың Наджифем Нурадин Казаков постановкадың балалар үшін қайды икон терен манесі бар екен айттылар. Спектакліміз татымлыққа үйретеді, балаларды үйретеді. Міне, мына ақ шышқандай болып, вырыс болмаңыз деп, ару яслар, ару қызлар болыңыз деп, татым болып, бірлерімізді сүйіп, ойнап, күліп, қырап, яшаны созатқа үйреді. Болатты балар арасында бақыл етпеден етпеді сөйлері. Созат бақыл еткен дейін зат аржытқа нетпейді. Соңысын ойланма керек дейін сұпаттан бақылман. Бақылман алысып тұрған бала оңы өсіп қалақ ту. Соң үшін ярдам еткен сайын өзіңе де ярдам қосылық дейінден себеп. Қайдам адемге, қайдам бір сүйініп, бір зияпет сауға беремен деген зеде, оны ақ күрекпен берте, енсі бергенің екі қават, үш қават сағы қайтақ дейін нақынан қайдам. Амандола деп басқа яғынан қарасаң, ондай мысық мен үйде осы мен қолаймын. Зато чекпе мен үй мысықты шыққандар сламайдан, шыққандар ма елдас болу үйретен. Роллерді қалай үлестіңіз бі де бір-біріңізбен қиынады ме шыққанларды ойдама? Вячеслав Маркович Бродянский салған бізген спектакльді Хайттың президентімен. Бір таш нөп көліп тұрамын мен оны. Құры майны яман роллерге салып тұрады. Мені бір положительный ролге салса екен. Йоқ, мені мұна ұды вырзет салған мені бірге. Екеуміз екі яман шешқан болып салған. Қайт фейтайымды. Режиссер өзінші қайсы актер, қайсы ролға келіскеніне көре, қайсы қайтып ойналағына көре, сүйіп салат деп ойланамыз. Сонадан себеп
бізден сұрапты сұрай ек, деп қаратты айтты, аға, сен наға көрсіп ақшышқан боласын деді, маға қаратты сен морышышқан боласын деді, қай қайтып етті. Ну, адамер қайдашы режиссер дегенде адам спатына, тұрсына, жүрісіне қарап, ол аңлайдылар. Қайда мені мынау мынаға келіспе өлік, мынау мынаға келіспе өлік, анау мынау өлікпе өлік, анау өлікпе өлік деп. Ол оқытты, қайтып болса да сол пьесада оқығанда, аха, оху, вот что вызнал я, ха, деп қарайды, и керек затты мен. Ең жарасқа шыққан Нұрадин деген. Сон үшін Нұрадинді сері шыққан екен. Деп бақыл етпесін деп, а то деп бақыл етпе орақ дейді. Рабет Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Балы елдасылар, мен сізбен аманласамын, елге халыққа тынышлық. Аспанымыз таза болсын, жүрегіңіз өктем болсын. Тамырымыз құрымасын, қаруымыз таусылмасын. Тіл байлығын сақлайық, халыққа дірек болайық. Сөзіміз сау болсын, басымыз тау болсын. Мүлетіміз яшасын, халықтың күті берік болсын. Аманшылықпен қалыңыз.